Түркістан тарихи мәдени өлкөгө бай киелі мекен. Өңірдің әрбір тауы мен тасы ой қыры құпияға толы. Сондықтан мақтанышымызға айналған жерлерді көптеп дәріптеу қажет. Осы мақсатта тамыры терең Түркістан атты ақпараттық тур бастау алды. Ақпараттық турдың алғашқы сапары Түркістан қаласының іргесіндегі Шаммат Ишан мешіт медресесінен басталды. Ғимарат 18-ші ғасырдың соңында 1789 жылы халықтың сауатын ашу мақсатында іргетас қаланған. Алғаш бұл жер мазар, мешіт ал кейіннен медресе болып құрылған. Музейдің іші шығыстық сәулет өнерімен безендірілген. 1917 жылы мешіт жабылып, балалар үйіне берілген. 2005 жылдан бері мұражайға айналып, мәдени мұра бағдарламасы аясында жаңғырып келеді. Облыстық қоғамдық даму басқармасының тапсырысы бойынша Open Kazakhstan ұйымы осында кереметтей тамыры терең Түркістан атты ақпараттық пресс-турын басталып отыр. Негізгі бастамасы ретінде және де ойы ол болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласын осы өлкетану бағытында кейіннен насихаттау. Пресс-тур арқылы бізге қазіргі таңда 20 республикалық нысанға кірген және де 60-тан астам облыстық мынау киелі орындарға кірген нысандарды толығымен қамтимыз. Және де ең бастысы осы негізгі ерекшелігі журналистерді және әлеуметтік желі белсенділерін кеңінен тартып отырмыз. Қарнақ ауылында 235 мешіт, 6 медресе болған. Тіпті кезінде Қожа Ахмет Яссауи кесенесіндегі атақты тайқазан дәл осы ауылда құйылған. 19-шы ғасырдың жарқын ескерткішіне айналған мұражайдың жалпы алаңы 320 шаршы метрді құрайды. 29 бөлмеден тұрады. Мұндағы құнды дүниелердің басым бөлігі орта ғасырлар және жаңа кезең тарихынан сыр шертеді. Бұл берді медресе болған. Біздің Қарнақ ауылында 25 мешіт, 6 медресе болған. Бұл Бұхарадан кейінгі ілім мекені осында. Бүтін Қазақстандың, даже Татарстанның, Өзбекстанның кеп осы жерде жатып оқыған медресе де, 6 медресе де. Шу медресенің бірі осы сақланып қалды. Қарнақтың мақтанышына айналған орындардың бірі тұт ағашы. Көне зираттың аумағында орналасқан ағаштың сан мың жылдық тарихы бар. Тұттың кесілмей аман тұруына бір емес, бірнеше ұрпақ атсалысқан көрінеді. Оның қалыңдығы 9 адам құшақ жайса да қол жетпейді. Қарнақтықтардың айтуынша, мұнда айықпас дертке шалдыққандар көптеп келеді екен. Өйткені тұт ағашы түрлі ауруларға ем, тыныштандыратын қасиетке ие. 1300 жылдық тарихы бар мына көне тұт ағашын жергілікті қарнақтық тұрғындар мәжіре тұт деп атайды. Ақсақалдардың айтуынша 8-ші ғасырда ислам дінін Орта Азия елдеріне тарату мақсатында келген араб қолбасшысы Кутайба ибн Муслим осы ағашты отырғызған көрінеді. Бұл ағаш әзірге өз қалпын сақтап тұр. Қасиетті ағашты көруге тек біздің елден ғана емес, шетелдің азаматтары да көптеп келеді екен. Мұндай киелі орындарды тек өзіміз ғана емес, өзгелердің тануы аса қажет. Сонда ғана өңірдің туризм саласы дамып, өркендейтін болады. Ақпараттық турдың келесі бағыты Укаш ата кесенесімен Шылаған ата үңгірі болмақ. Түркістан қаласынан Мадина Әсенбек, Рулан Рүстемов, Дидар Әубәкірұлы, Тұран Ньюс.